Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Нұр Отанда іріктеу өтеді. Саяси партия әр аймақтағы белсенді мүшелерін анықтап, алды түтін парламент сайлауына қатыстыруды көздеп отыр. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен партияның саяси бюро кеңесінің кезекті отырысында мәлім болды. Елбасы партия мүшелерін жүйрек ел арасына шығып, бұқараның базынасын тыңдауға әрі мұң мұқтажын дереу шешуге шақырды. Бас партия алда өтетін аламанға тыңғылықты әзірленіп жатыр. Осыған дейін бақытты отбасы, ардагерлерді ардақтайық және кедергісіз келешек бағдарламаларын әзірлеген. Қазір осы жобалар сәтті жүзеге асып жатыр. Бірақ тоқмейілсіп қалуға болмайды. Сондықтан елбасы партия мүшелерін әлі де белсенді болуға шақырды. Өткен саяси кеңесте сенім, диалог, болашаққа нық қадам партияның жеті импульсі деп аталатын жаңғырту бағдарламасын қабылдадық. Халықпен нақты жұмыс күшейтілді. Қоғамдық қабылдау бөлмелеріне азаматтар сенім артып келіп, мәселелерін шешу үшін кеңес құрып отыр. Үкіметтік емес ұйымдардың қатысуымен партияның барлық деңгейдегі алаңдарында халықты толғандыратын мәселелер жөнінде кездесу мен әңгіме өткізілді. Бақытты отбасы, ардагерлерді ардақтайық, кедергісіз келешек және де басқа партиялық жобалар арқылы әлеуметтік топтармен нақты жұмыс ретке келтірілді. Белсенділерді анықтау үшін Нұр Отан праймериз өткізетін болды. Осы айдың соңынан бастап мамыр айының ортасына дейін үздіктерін іріктейді. Көзге түскендері алда өтетін парламенттік сайлауға қатысады. Бақ жанса мәжіліс пен мәслихатқа депутат болады. Сегодня вся наша работа должна быть сконцентрирована именно на регионах. Программа, с которой партия выйдет на следующие выборы, программа, которая составляется по каждому региону, говорит о том, что вся работа находится там на местах. Руководству партии, депутатам мажлиса маслихатов надо выезжать на места, включая отдаленные районы, встречаться с людьми, вникать в проблемы и решать их. Мы посмотрели, посоветовались вместе с правительством. Вопросы животрепещущие для простых людей на месте можно решать. Все эти вопросы должны быть отражены в региональных партийных программах. Уже есть положительные результаты. Сегодня рейтинг нашей партии, по данным на февраль, находится на уровне 70%. Поэтому мы собрались сегодня на бюро, чтобы сверить часы, обсудить повестку политсовета партии, определить конкретные задачи. Елбасының төрағалығымен өткен отырыста бюро қаулысы қабылданды, праймериз өткізудің жобасы алдын ала мақұлданды. Енді оны 18 наурыз күні бекітпек. Дастан Сейілханұлы, Бақытбек Нұртаев, Хабар 24. Мемлекет басшысы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрін қабылдады. Біржан Нұрымбетов президентке атаулы әлеуметтік көмек берудің жаңа тәртібін жүзеге асыру, көп балалы отбасыларға табыс көлеміне қарамастан жәрдемақы беру, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсету бағытында атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Бұдан бөлек министр мемлекеттік қызметшілердің мерекелерден кейін келетін демалыс күндері жұмысқа шығуы заңнамаға қайшы емес екендігін және өзгерту енгізуді талап етпейтіндігін жеткізді. Соңында Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуметтік тұрғыда аз қамтылған отбасылардың табысын арттыруды, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсетуді жалғастыруды тапсырды. Сосын президент шетелден жұмыс күшін тарту мәселесін ерекше бақылауда ұстауды жүктеді. Елбасы Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Хавьер Перес де Куэлиардың қазасына байланысты ұйымның қазіргі жетекшісі Антонио Гутерришке көңіл айту жеделхатын жолдады. Онда Нұрсұлтан Назарбаев перулық саясаткердің қазасы туралы суыт хабарды күйзеліспен қабылдағанын жазған. Хавьер Перес де Куэлиар біздің еліміздің осы ұйымға қосылу процесіне үлкен еңбегін сіңірген тұлға. Саясаткердің отбасы мен туыстарына, сондай ақ Біріккен ұлттар ұйымындағы әріптестеріне қайғырып көңіл айтамын делінген жеделхатта. Қарағандыда ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаевтың қатысуымен бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасы талқыланды. Оған қоғам белсенділері, сарапшылар, заңгерлер және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. 3 сағатқа созылған жиында не айтылды? Ұсыныстар қандай? Тілшімізден білейік.
Заң жобасын талқылауға жиналғандар өте белсенді болды. Көпшілігі оның талаптарымен келіседі. Мәселен, тұжырымдамада митинг, пикет, жиналыс, шеру секілді бейбіт акция түрлеріне нақты анықтама берілген. Әрі журналистердің құқықтары мен міндеттері белгіленген, дейді сарапшылар. Қазіргі ұсынып отқан заң жобасында жаңағы ұйымдастырушы, қатысушы, басқа да субъектілердің қағидалары, статусы және міндет мақсаттары анықталған. Ата заңымызда көрсетілгенде әр азамат құқылы, бірақ біз еліміздің тыныштығын, бейбіт өмір туралы ойлауымыз керек. Заң дұрыс, бірақ осы заңға енді сол заңды түсіндіретін қосымшасы болу керек. Яғни ол қалай жүргізіледі, кім жауап береді деген қосымшасы бірге дайындалу керек. Менімше демонстрацияға шыққанда да, жиналысқа шыққанда да мемлекеттің негізгі фундаментіне зиян келтірмейтін ұсыныстарды айтатын болса, соның шешетін жолын көрсететін болса шығу керек. 3 сағатқа созылған жиында 30-ға жуық адам өз пікірін білдірді. Мәселен, бірі заңның атауын өзгерту керек десе, енді бірі кәмелет жасына толмаған қатыстыруға тыйым салу қажеттігін айтты. Баршаға ортақ негізгі ұсыныс бейбіт жиын өткізуге рұқсат алу мерзімін қысқарту. Ал заңгерлер тұжырымдаманы қабылдамас бұрын әуелі халықаралық институттарға сараптамаға жіберу керек деп санайды. Ұсыныстар айтылып жатыр, ол ұсыныстарды біз зерттеуіміз керек. Біз қазіргі заңға сәйкестігі келе ме келмейтінін біз қараймыз, содан кейін оны біз қоғам алдында тағы да ұсынамыз. Қоғам белсенділері заңды қазақша аударғанда біраз қателік кеткенін айтып түзету ұсынды. Айта кетейік, бұған дейін заң жобасында бейбіт жиынға қатысатын адам 250-ден аспаса билікті тек хабардар ету жеткілікті делінген болатын. Қазір президент тапсырмасымен бұл шектеу жойылған. Бұл да халық үніне құлақ асатын мемлекет қалыптастырудың алғы шарты, дейді жиналғандар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, хабар 24, Қарағанды облысынан. Тергеушілер қылмыстық істі қарау кезінде қандай мәселелермен кездеседі? Оларды заң шеңберінде қалай шешуге болады? Еліміздің бірнеше өңірінің құзырлы орган өкілдері Шымкентте бас қосып, қылмыстық кодекске енгізілген өзгерістерді бірлесіп талқылады. Жандос Жұмабек тарқатып айтсын. Өткен жылдың соңында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар заңға қол қойды. Жаңа заң 2020 жылдың 11 қаңтарынан бастап күшінен. Соған сәйкес бірқатар қылмыстарға жаза қатаңдатылды. Мәселен, мал ұрлығы, зорлау, браконьерлік, есірткі тарату, мас күйінде көлік жүргізу енді ауыр қылмысқа жатады. Күнделікті іс тәжірибеде туындаған өзекті мәселелерді ортаға салып, оларды шешу жолын талқылау болып табылады. Елімізде осы күнге дейін заңнамаларға өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, реформалар жасалуда. Заңсыздыққа жол бермеуге бағытталған іс-шараларды қолдану қажеттігін осы семинар кеңесте атап өту. Семинарға Қызылорда, Түркістан облыстары мен Шымкент қаласының полицейлері мен тергеушілері, прокуратура мен сот өкілдері қатысты. Олар қылмыстық кодекске енгізілген өзгерістерді талқылады. Сонымен қатар тергеушілердің жұмысына кедергі келтіретін өзекті мәселелер де назардан тыс қалмады. Қылмысты анықтап, кінәлін табу, істі ашып, сотқа жолдағанға дейінгі машақаттар сөз болды. Анықтау басында туындаған сұрақтарды дер кезінде уақытылы шешілу. Сіздер қазір білесіздер, санкцияның әр уақыты сағаты бар, ОГО процессуалдық кодекске сәйкес жазылған бойынша. Соны заңбұзушылыққа бармау мақсатында, құжаттарды уақытылы толтыру мақсатында проблемалар шешу үшін жиналып отырмыз. Отырыста көтерілген мәселелер Ішкі істер министрлігінің қарауына жолданатын болды. Тергеу департаменті ұйымдастырған 2 күндік іс-шара бүгін жасыл алаңда жалғасты. Полицейлер командаға бөлініп шағын футболдан турнир өткізді. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Шымкенттен. 8 наурыздан бастап Қазақстан Оңтүстік Корея мен әуе қатынасын тоқтатады. Себебі ол ел коронавирус ең көп таралған мемлекеттердің санатында. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов хабарлады. Алдағы уақытта Сеулден қатынайтын ұшақтарға тек Қазақстан азаматтары мінгізілетін болады. Жалпы Оңтүстік Кореяда қауіпті індетті бүгінге дейін 35 мыңнан астам адам жұқтырған. Біздің елдің кей азаматтары ескертуге құлақ аспай, коронавирус жайлаған осындай елдерге әлі де сапар шегуді доғарар емес. Мүмкіндік бойынша біз өзіміздің азаматтарымызды әкеліп жатырмыз. Бірақ сонымен қатар авиапассажирдің көлемін біз азайтуымыз қажет. Ол қауіпсіздік мәселе. Сонымен ведомстволық комиссия енді шешім қабылдады ғой. Мысалы, Берік Сайлауұлы айтты, басқа мемлекеттерден сол біздің мемлекеттерде біздің азаматтар бар, бәрін түсінеміз, бірақ соған қарамастан біз жаңағы рейстің көлемін төмендетіп отырмыз. Қажет болса толық тоқтатамыз.
Шектеу дегенден шығат, Air Astana әуе компаниясы кейбір қалаларға жолаушы тасымалдауын тоқтатты. Айталық Нұр-Султаннан Бакуге және Алматыдан Гонконг пен Куала-Лумпурға шу уақытша мүмкін болмайды. Әуе компаниясы коронавирус дендеген елдерге қатынауын осылай шектей бастады. Нұр-Султан қаласынан Парижге ұшпақ болған жолаушылар енді өзге әуе компаниялардың көмегіне жүгіну тиіс. Алматыдан Мумбай қаласына қатынауы тиіс рейсте кейінге шегерілді. Билет сатып алған жолаушылар барлық мәселелері бойынша әуе компаниясына хабарласуы керек. Ал Еуропадағы ірі әуе компанияларының бірі британиялық Flybe банкротқа ұшырады. Оған бірлестіктің қаржылай қиындыққа тап болу себеп. Коронавирус салдарынан жолаушылар азайған, ал үкімет бұл бірлестікті қолдаудан бас тартқан. Сөйтіп компания барлық рейстерін тоқтатуға мәжбүр болды, енді 2000 қызметкер жұмыссыз қалуы мүмкін. Айта кетейік, Еуропада Flybe компаниясының қызметін жыл сайын 9 миллион жолаушы пайдаланып келген. Әрине, Flybe компаниясын банкротқа ұшырау бәрімізге ауыр тиді. Бұл елге танымал бренд. Соңғы 40 жылда оның ұшақтарымен еліміздің талай азаматы сапар шекті. Біз компанияға жан-жақты қолдау көрсеттік, бірақ коронавирустың кесірінен дағдарысқа шыдас бере алмады. Қытайдың өз басында коронавирус салдарынан өндіріс баяулап, дүниежүзілік сауда айналымына кері әсері ұлғайды. Соңғы бір айдың өзінде әлем елдерінің экспорты 20 миллиард долларға қысқарған. Біріккен ұлттар ұйымының сауда және даму жөніндегі конференциясында осындай мәлімет жарияланды. Сарапшылардың айтуынша, ең көп зиян шеккендер машина жасау, техникалық құрал жабдық және телекоммуникация салалары. Әсіресе Еуроодақ, ақш, Жапония, Оңтүстік Корея мен Тайвань елінің өндіріс орындары шығын көрген. Осы коронавирустың кесірінен біздің елде сырттан гүл әкелу қиындаған. Ақмола облысында жыл сайын 6 миллион данадан астам гүл өсіріледі, оның барлығы Степногорск қаласындағы жылыжайдың үлесінде. Бірақ бұл мереке қарсаңында аймақты толық қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Сондықтан халықтың сұранысын қанағаттандыру үшін кәсіпкерлер өнімді шетелден алдырады. Бірақ биыл оңай болмай тұр дейді гүл сатушылар. Айтуларынша, жаңағы індеттің салдарынан сырт елдермен байланыс біраз қиындаған. Ұшақтардың азаюына орай қажетті өнімді жүк көліктерімен бөліп-бөліп әкелуге тура келген. Дегенмен қала тұрғындарының сұранысын өтейтіндей қорымыз бар, әрі бағаны да шарықтатпауға тырысамыз дейді олар. Айта кетейік, Көкшетаудағы гүл сататын ірі дүңгіршектер 8 наурыз қарсаңында кемінде 1 миллион дана гүл саудалайды екен. Бағаны қымбаттатпауға тырысамыз. Жылдағыдай баға болады. Құдай қаласа, 8 мартқа осы Көкшетаулықтарды гүлмен қамтамасыз етеміз деп айта аламыз. Рас, елімізде гүл шаруашылықтары саусақпен санарлықтай, бірақ солардың өзі өнімдерін экспортқа шығарады. Дегенмен мөлшері әлі аздау. Былтыр гүлдер экспорты өкінішке қарай 15.5%-ке төмендеп 10 миллион 800 мың долларға тең болды. Оның 80%-тен астамы әйел адамдар жиі таңдайтын раушан гүлі. Одан кейін хризантема, қалампар және орхидея бар. Ел нарығындағы гүлдердің басым бөлігі импорттық екенін жоғарыда айттық. 2019 жылы гүлдер импорты 9.2%-ке өсіп 42 миллион долларға жеткен. Мұның 69.6%-ы раушан гүлі. Қазақстан көбінесе гүлдерді Эквадор, Нидерланд, Ресей, Колумбия және Кениядан тасымалдайды. Көршілес Қытай мен Қырғызстаннан да бірнеше гүл түрі әкелінеді. Көктемнің басында гүл сатушылар да бір жасап қалатыны бар. Көз тоймайтын алуан-алуан гүлдердің бағалары қазір 2-3 есеге өсіп кеткен. Сенесіз бе, тіпті 500 мың теңгенің раушандары бар. Жігіттер оны да алады. Сонымен бізге гүлдер қай елдерден әкелінеді, қазіргі нарықтың парқы қандай. Қорған Төреқожа баяндайды. Біз бас қаладағы ең үлкен гүл дүкеніне келдік. Ең үлкен дегеніміз бұл жердің жалпы аумағы 2000 шаршы метр. Бәрі гүлге толы. Таңдау көп. Қалағаныңызды табыс. Ал бағалары? Гүлдің бағасы әрине 8 наурызда 2 есеге өседі, бірақ ол бізге қатысты емес. Біз гүл сатып алатын жақта солай бізге бағаны көтереді. Сол үшін бізде бағаны осылай көтеруге мәжбүрміз. Қай жақтан келеді гүлдер? Жердің барлығы 100% бізде Голландиядан келеді. Ең арзан гүл букет 3000 теңгеден басталады. Одан жоғарғысында шек жоқ, бірақ ветрене тұрған гүлдің бағасы 100 000 теңгеге дейін барады.
Басқаланың бір өзіні мерекеде 10 тоннаға жуық гүл жеткізілет. Әсіресе қызғалдақ, раушан, лала гүл, гербер және орхидеяға деген сұран шоғары. Көздің жауын алар бұл өсімдіктер Нидерланды, Израиль, Литвасында елдерден әкелінет. Не керек, қазір гүл сататын дүкендердің саудасы қызған. Басқа күндермен салыстырғанда мереке қарсаңында гүлдер 10 есеге көп сатылады. Бірі анасына, бірі жарына, енді бірі қарындас әпкесіне, басқа әріптесіне шар құрып гүліз дейді. Соның бірі Жасылан Әбдіқадыров. Анама, әйеліме, қарындастарыма алған кезде бір 60-70 мың шамасында жұмсаймын. Қаншалықты қымбаттаған? Арлап келе жатырмын, жаңа кішкентай бутиктерде, нелерде 3-4 есеге қымбаттатып жүрген бағаны алып сатарлар. Жасыланның сөзінің жаны бар. Алып сатарлар мынадай көтерме сауда орындарынан гүлді алады, оған тағы құн қосып, кішкентай дүңгіршектерді саудалайды. Яғни, әрі сауда нүктелерінде 500 теңгеге алынған раушандар мынадай жерде еселеніп сатылады. Розалар сол орта есеппен 1000 теңгеден әр талына. Мерекенің қарсаңында әр кетсе 100-200 теңгеге қымбаттайды. Сенесіз бе, 2000 шаршы метрді алып жатқан мұна гүлдердің бәрі мерекеде сатылып кетеді. Сенесіз наурызға дейін өтіп кетеді ма бәрі? Әрине өтіп кетеді. Нешінші 8-ші наурызды өткіздік, бір тал шоқ гүлі қалмаған. Барлығы өзінің өтеді. 500 мыңға дейін алатындар, 300 мыңға дейін алатындар. Талғамға талас жоқ. Араладық, салыстырдық. Сонымен басқылады бір раушан гүлінің құны 700-800 теңге. Қызғылдақтар әзірге 500 теңгеден. Сатушылар айтады, гүл сыйлаудың да сыры бар. Қаперіңізде болғай, жастарға ақ, қызыл түсті гүлдерді сыйға тартып, үлкендерге әдемі үй гүлдерін ұсынған жөн. Қорған Төре Қожа, Ерлан Орызбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Қазір жарнама, кейін жалғастырамыз. Ер азаматтардың бір шоғыры бұл күнде дүкен жағылап сыйлық іздеп жүр. Біреуі анасын, апасы, қарындасын, бірі жан-жарын құттықтауға асық. Сонымен ер азаматтардың бұрымдарға жиі таңдайтын сыйлығы қандай? Тілшіміз Мерлан Алтынбек біліп келді. 8-ші наурыз қарсаңында саудаланатын сыйлықтардың көш басында бұрынғыша гүл шоқтары келеді. Әсем өсімдіктің түр-түрі елімізге көбіне Эквадордан әкелінеді. Сатушылардың айтуынша, Латын Америкасынан гүл тасымалдау кәрі құрлықтан жеткізгеннен әлдеқайда арзанға шығады. Мәселен, отандық салондарда сатылып жатқан раушан гүл бағасы 800 теңгеден басталады. Разобрали, женская осталась. Честно говоря, девушки все мужское разбирают. Гүл сатушылардың айтуынша, қазір ер мен әйел бақыты деп аталатын қос гүлді құмарасымен табыстау сәнге айналған. Сонымен қала тұрғындары мен қонақтарының таңдауы қандай сыйлыққа түсіп жатыр. Живой гүл беріп жатады. Не берсе де жарасады ғой. Самыдан көңілден болса болды. Өзіңіз енді сыйлық алып үлгердіңіз бе? Жоға үлгірмен жоқ, менен сол 28 күні таңертең құда қаласын. Біздің топ жетекшісіне, Залипа Маликовна ханымға келе жатқан осы мерекеге гүл сыйлаймыз. Ол кісі өте жақсы көретін тұр гүлді? Ол кісі өте жақсы көретін гүлдерді.
сіздің ойыңызша гүлмен бірге тағы не сыйлауға болады? Гүлмен бірге бір тәтті нәрсе шығар. Всегда муж дарит, конечно, в первую очередь цветы. Жолдасым әрдайым бірінші кезекте гүл сыйлайды. Ал негізгі тарту меніңше тосын сый болу керек. Әйелдер қауымы үнемі гүлдей құлпыра берсін. Келе жатқан мереке құтты болсын. Мен ешкімнен ештеңе күтпеймін. Әркім көңіліне байланысты ғой, көңіл ғой. Ең главный көңіл болса, бәрі болады. Сондықтан мен ешкімнен ешқандай зат сыйлық күтпеймін. 7 март өзімнің анашымның туылған күні, 8 март әйелдер мейрамы. Соған байланысты сыйлық болғанда өзім паркке шақырып, гүлшоқтарыммен қарсы алып, гитарамен өлең айтып құттықтасам деген өз ойымда бар. Гүлмен қатар зергерлік бұйымдарға және опа-далапқа сұраныс жоғары. Әзіресе сүйіктілеріне қымбат әтір алушылар көп. Елордадағы бутик қызметкерлерінің айтуынша, түскі ас кезімен кешкі уақытта келушілер қарасы қалың. Я считаю, для меня мода одинаковая. Мен үшін сыйлық тарту сәні бір. Әйелдер мерекесінде әрдайым гүлмен қымбат әтір сыйлауға тырысам. Мұнда ештеңе ойлап табудың қажеті жоқ сияқты. Қандай сыйлық алған дұрыс деп ойлайсыз өзіңіз? Өзіңіздің құрбыларыңызға, немерелеріңізге, қыздарыңызға? Маған келінім әперейін деп атыр, мен айтамай. Мы сейчас приобретаем сертификаты для своих коллег. Әріптестеріміз үшін сертификат сатып алайын деп жатырмыз. Өйткені опа-далапқа келгенде әр нәзік жанның қалауы әртүрлі. Ал туғандарым үшін ерекше сыйлық жасағым келеді. Осылайша анықтағанымыздай, қарбалас сәтте гүлдерге, зергерлік бұйымдарға, опа-далап пен әтірге және тәттілерге сұраныс жоғары. Нәзік жандардың бір бөлігі сыйлықтың құнына мән берсе, енді бір бөлігі сыйды тарту ерекшелігіне басымдық береді. Мейірлан Алтынбек, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Елорда. Рас, сыйлық кез келген мерекенің сәні, дегенмен мемлекеттік қызметкерлерге сыйлық алуға болмайды. Заң солай дейді. Алда-жалда сынған адамның көңілін қимай ала қалсаңыз, қылмыстық жауапкершілікке тартылуыңыз бек мүмкін. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңның 12-ші бабына сәйкес қызмет кезінде сыйлық қабылдау жемқорлыққа қарсы ережені бұзу деп саналады. Анығырақ айтсақ, егер сыйлық құны 2 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен төмен болса, сыйлықты ұсынған адам 100 есе көп мөлшерде айыппұл төлейді. Ал сыйлықты алған қызметкерге 600 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бұл 1 миллион 530 мың теңге шамасында. Егер де сыйлық құны 5302 теңгеден қымбат болса, қылмыстық іс қозғалады. Мұны да біле жүрген абзал. Бұдан былай 14 жасқа дейінгі балаларды тұрғылықты жері бойынша тіркеу міндетті емес. Ішкі көші-қон заңнамасындағы өзгерістерге сай енді балалар 14 жастан асқаннан кейін ғана тұрғылықты немесе уақытша мекенжай бойынша тіркеуге алынады. Жаңа тәртіп қағазбастылықты азайтады дейді жауапты мамандар. Бұл өзгерістер қазір айтқанда мемлекеттік органдардың, жергілікті атқарушы органдардың арасындағы ақпараттық жүйе, ақпарат алмасу дамыған сайын, автоматтандырылған сайын осындай жаңалықтар, жаңашылықтар енгізіліп жатырды. Алдағы уақытта себебі бұл қолайлы болады деп ойлаймыз азаматтарға. Себебі азаматтар ата-аналарға өздерінің балаларын балабақшаға, мектепке беру үшін, тағы да жәрдемақы алу үшін бұрынғыдай барып халыққа қызмет орталықтарына, басқа жерлерге жүгірулерін азайтты, қосымша жұмыстар азайтты деп санаймыз. Жаңа экологиялық кодекс еліміздегі қалдықтарды өңдеу ісін ширатады. Салалық қауымдастық өкілдері осыған сенімді. Жалпы республикамызда қазір пластик, қағаз, шыны және алюминий банкілер өңделеді. Бірақ өте аз мөлшерде. Халқымыз қоқыстың көбін сұрыптамай тастай береді, саланы алға бастырмай тұрған көп кедергінің бірі осы. Бұған қоса кәсіпорын өкілдерінің қоқыс тарифтеріне де көңілі толмайды. Неге? Оны Ғазиза Мұхамметжанова анықтады. Қоқысты қайта өңдеу саласы дамып келеді, дегенмен өңдеуші кәсіпорындарды тариф мәселесі алаңдатып отыр. Олардың айтуынша, қазіргі баға қоқысты тасымалдау, өңдеу мен сақтауға кететін шығындарды жаппайды. Сондықтан кәсіпкерлер қоқысқа төленетін тарифтердің қайта қаралғанын қалайды. Существует тариф на сбор. Бизнестің бұл түрін дамыту үшін қоқыс тарифтерін көтеруді ұсынамыз. Нәтижесінде кәсіпорындардың ауқымы кеңейіп, қайта өңдеуден өтетін тұрмыстық қалдықтар көлемі артады. Барлығы қоршаған ортаның таза болуын қалайды. Ол үшін саланың жұмыс механизмін реттеу жеткіліксіз. Біз қоқысты түріне қарай бөліп, жинауды қолға алуымыз керек.
Ал қарағандылық қоқыс қалдықтарын қайта өңдейтін зауыт өкілдері жұмыс көлемін екі есе арттыруға ниетті. Кәсіпорын жылына 100 мың тонна қалдықты қайта өңдеп, 500 тонна пластик шығарады. Жақында мамандар тәулігіне 5 тонна қоқыс өңдейтін мобильді пункт ойлап тапқан. Кәсіпорынның эко-жүк көліктері облыстың мектептерін аралап, балаларға қоқысты саралаудың қажеттілігі туралы түсіндіреді. Жүк көліктің ішінде станоктар мен қоқысты бөлетін техникалар және қалдықтан қайта жасалып шыққан тұрмыстық заттар бар. Любые продукты, которые содержат углерод. Құрамында көміртегі бар кез келген қалдық уақыт өте келе ыдырап, планетаның ластануына әкеп соғады. Қоқысты саралап, оны қайта қолданысқа енгізу бүгінде әлем бойынша жалғыз тиімді жол екенін дәлелдеді. Бізде пайда болған өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелерінің операторы сияқты кәсіпорын бүгінде тұрмыстық қалдықтарды саралауға зор ықылас білдіріп отыр. 2015 жылы Қазақстанда тұрмыстық қалдықтардың тек 2% қайта өңдеуден өтсе, қазір бұл көрсеткіш 15% төңірегінде. Жылына ел аумағындағы полигондар 5 миллион тонна қоқыспен толығады. Қоршаған ортаны күл қоқыстан тазарту мақсатында тұрмыстық қалдықтарды реттеу бойынша мемлекеттік бағдарлама дайындау бастамасы көтерілді. Ол саланы қаржыландыруды арттырып, инвестициялар тартуды көздейді. Ғазиза Мұхамеджанова, Ербол Дайыров, Хабар 24. Қазаққа төрт түлікте жылқы жақын. Мінсең ат, ішсең қымыз. Сосын аттыл адам жауын үстем, бірақ осы қамбар ата тұқымын қастерлеген тек ер азаматтар десеңіз қателесіз. Әйел аналарымызды атқа мініп көшке ілескен. Бүгінде Атырау облысында тұратын Жаңылсан Мағзомовада бір үй жылқы алып, бел шешіп іске кіріскен. Жылқышы келіншектің ауында тілшіміз болып айтқан еді, сол әңгімелесін. Жылқы десе жанын беретін қазақ үшін қамбар ата төлінің қасиеті ерекше. Соңғы жылдары ата кәсіпті қолға алып, жылқыны жанына серік етуге тәуекел етушілер саны артып келеді. Солардың бірі атыраулық кәсіпкер келіншек Жаңылсын Мағзомова. Мына тұрған көк бие, сақа бие, қалғандары байталдар, жирен торысы бар ішінде деген. Ар жағындағы биыл салдық қара бестайғыр, бұлардың бәрі биыл туады. Жаңылсын биыл қол жеткен бір үйір жылқысы туралы жырлаудан жалыққан емес. Алатаңнан тұрып көздейтінде солардың жай күйі. Жыл 12 ай түзде жүретін түлікті таңдаған себебін кейіпкеріміз былай деп түсіндірді. Жылқы алғандағы мақсатым ата кәсіпті жалғастыру, балаларыма үлгі болу. Жолдасыммен ақылдаса отыра осы 15 сатып алдық. Атырау облысында қымыз өте қымбат екенін білеміз. Бір жағынан бизнес үлкен пайда әрине білем, қиын екен, бірақ ата кәсіпті жалғастыру керек. Бүгінде мұнайлы өңірде қылқұйрыққа деген құштарлық артып келеді екен. Былтыр мемлекет қолдауымен шаруалар 524 бас жылқы алды. Жаңылсын да ер азаматтың өзін сынайтын жылқышылықты кәсіп етпекші. Біздің қор арқылы соңғы жылдары қыз келіншектеріміз көптеп несие алуда. Соның ішінде осы өзін бастаған мизамы Жаңылсын бар. Жаңылсын өте еңбекқор, несие алғаннан жылқы малын сатып алды. Сол уақыттан бері қарай осы малдың қасында. Бүгінде Жаңылсын жайлауға көшуге қамданып жатыр. Биелерін кең далада құлындатпақ. Ол үшін 120 гектар жайылымдық жер алған. Ал ауыл іргесіндегі мына телімге мал азығын егемін дейді. Биылдан бастап жоңышқа егу жоспарда бар. Малдың азығын өзіміз дайындайық деген. Енді еңбек етем деген адамға қолдау көп қой. Қайсар келінше келешекте жылқыларын асылдандырып ат баптауды қолға алмақ. Оған жолдасы Жасланның икемі бар екен. Ендеше Жаңылсынның жүйріктері аламанда топ жарып жатса таң қалуға болмас. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахмутуллин, Хабар 24, Атырау. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.